Шымкентте Көкпардан Абилхан Даудбаев атындағы республикалық жарыс басталды. Биылғы дода осымен жастар арасында 4-ші рет ұйымдастырылып отыр. Дүбірлі додаға 8 команда қатысып бақ сынасуда. Түркістан облысында жалау желбіреген Көкпардан елімізге танымал спортшы, командалық Көкпардан кеңес одағының 9 дүркін жеңімпазы Абилхан Даулбаев атындағы жастар арасында республикалық жарыс аса тартысты басталды. Түркістан облысының бірқатар аудандары мен Жамбыл, Атырау облыстарының ең таңдаулы деген жас көкпаршылары қатысып шеберліктерін шыңдауда. Бұрын алдында тек облыс команда жарысы болып жатты, қазір жастардан тартып жастардың ойындары өтіп жатыр. 4-ші рет өтіп жатқан ойыны жастар арасында жарыс. Енді бұл қазіргі балалар әбден спортқа бұрынғы біздің деді бір көрсеңіздер бұрынғызда қазандық еді. Қырғыз ағайындар шығарды. Оған көп аттар трамбалды, балалар трамбалды. Соның арқасында бұны тоқтатып қазір кейін өзіміз деді осы қазағымыз бұрын жерге осындай мере қойып сүйіп шапқан деп соны шауып жатыр. Халқымыздың ұлттық спорт түрі көкпарды әлемдік деңгейде дамытуда жаңашылдықтары көп. Бар саналы ғұмырын көкпар спортын арнап келе жатқан Абилхан Даулбаевтың шәкірттері де жетерлік. Облыстық ұлттық спорт мектебінің директоры Ғани Ахметбаев бұл жарыстың маңызлығына тоқталды. Биылғы осы жарысқа 8 команда келіп, қазір мынау жарыс ойындарын көрсетіліп жатыр. Өте жарыста мен өзім байқауымша осы жастардың арасында үлкен бір тәжірибелердің мықты өнерлерін көріп таңданып өзіміз қуанып отырмыз. Бұл енді жастар өздеріңіз білесіздер, ол келесі үлкен байрақты додалардағы ел намысын қорғайтын деген сенімдеміз. Түркістан облысының намысын қорғап жатқан білекті жігіттерден құралған команда бүгін Сайрам ауданының көкпаршыларымен кездесу өткізді. Нәтижесінде қарсыластарын 12-3 есебімен ойсырата ұтқан жерлестеріміз бас жүлдеден үмітті. Жарыс жеңімпаздары 30 қазан күні анықталады. Нұрлан Абдрашит, Асхат Мырзахметов, Гүлмаржан Молдадос, жаңалықтар.